Алатау ауданының тәртіп сақшылары мына айлакер әйелді әшкереледі. Тергеу амалдарының нәтижесінде белгілі болғандай, бұл зиянкес Алматының бір тұрғын үй кешенінде арзан пәтер тауып берем деген уәдемен азаматтарды алдап сулаған. Сенім білдіргендерден ол ақша алып, уәдесін орындамаған. Потому что я к шадам довольно утром, но раз, а к шадам довольно утром, Өзінің жалған сөздеріне өзі шатасқан айлакер тергеуде әр қилы түсініктеме беруде. Ал полиция қызметкерлері оның өзге де осыған ұқсас қылмыстарға қатысының бар жоғын тексеруде. Осы байжанмадан зардап шеккен адамдар болса, Алатаудан ішкі істер басқармасына, не болмаса 102 телефонына, не болмаса Алатаудан кезекші бөліміне 227-55-02 телефонына хабарласуыңызды сұраймын. Рысқұлов даңғылының бойында орналасқан кафенің қызметкері түнгі сағат 4-те полицияға төбелес болып жатқаны туралы хабар берді. Бірер минуттан кейін оқиға орнына жол патрульдік полициясының Боран 309 экипажы келді. Олар жолдың бойынан қансырап жатқан ер адамды тапты. Бейтаныс біреулер соққыға жыққан кісіге жедел жәрдем көмегі шақырылды. Ал тәртіп сақшылары жергілікті маңайды шолып, күдіктілерді іздестіруге кіріскен болатын. Күдіктілер патрульдік автокөлікті көрген бетте жан жаққа қаша жөнелді. Кейін ұсталған азаматтарды соққыға жығылған азамат оларды бірден таныды. Күдіктілер қазір таңда тергеу амалдары жүргізілуде, оқиға орнына жедел тобы шақыртылды. Жәбірленуші ұсталғандарды бірден танып, дәл солардан таяқ жегенін айтты. Танымайсыз ба? Ана көк киіп алған бала ғой. Көк киіп алған бала танимын. Сол мемлекет маған қадалып жүр, мен оны тиіскен жоқ. Ол маған қадалып жүр. Доспан қашқан үшін мен доспанның қасына құлап қалған соң көтеріп жатқан үйсі. Сіздер ешкімге тиіскен жоқсыздар ма? Мен тиіскен жоқпын. А сіз ше? Толықтай дәрігерлік көмек алу үшін жәбірленуші жақын маңдағы ауруханаға жөнелтілді. Ал күдіктілер аудандық ішкі істер басқармасына жеткізіліп, тергеу алды тексеріс басталды. Психикалық, неврологиялық сырқаты бар мүгедектерге арналған интернат үйдің емделушісі ғимараттың 4-ші қабатынан секіріп кетті. Абырой болғанда ол аман қалды. Дегенмен ол бірнеше жерден сүйектерін сындырып алғандықтан дереу ауруханаға жеткізілді. Емделушінің жерге құлауына 1-ші және 2-ші қабаттардың арасында орнатылған шатыр бөгет болған. Болған оқиғаның мән-жайын Бостандық ауданы ішкі істер басқармасының қызметкерлері анықтау үстінде. Бұл жол көлік апаты Фурманов пен Бөгенбай Батыр көшелерінің қиылысында түнгі сағат 1-де орын алды. Range Rover жол талғамайтын көлігі шығыс бағытта қозғалып келе жатқан. Ал Фурманов көшесімен Honda Odyssey оңтүстікке қарай бет алған. Жүргізушілердің қайсысы жол қозғалысы ережелерін ескермегені әзірге белгісіз, бірақ жол апатының екі қатысушысы да өзін ақтап шығуға тырысты. Бұл оқиғаның нәтижесінде Lexus автокөлігінің иесі зардап шеккенін айта кеткен жөн. Honda Odyssey минивэні соқтығыстың кесірінен екпінмен барып Lexus тұрған. Назар аударыңыз, іздеу саламыз. Алматы қаласы Бостандық ауданының ішкі істер басқармасы 1998 жылы туған Айдарбеков Тимур Асқарұлына іздеу салады. Ол үйінен шығып кетіп, осы күнге дейін әлі оралмаған. Із-түссіз жоғалған Тимур Айдарбековтың тұрып жатқан жері жайында қандай да бір ақпарат білсеңіз, келесі телефондар арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. 254-4701 және 254-4702. Бір мың 1976 жылы туған Муминов Руслан Анваровичті жақындары мен туыстары іздестіру үстінде. Ол 2007 жылдың мамырында үйінен шығып, осы күнге дейін әлі оралмаған. Бойы 180 сантиметр, орта денелі, ақ сары шашты. Айрықша белгілері, қолының білезік буыны ісіген және қызғарғаны айқын байқалады. Руслан Муминовтың тұрып жатқан жері жайында білетін болсаңыз, келесі телефон арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. 252-80-29. Алматы қаласы ішкі істер департаментінің анықтау басқармасы кісі өліміне әкелген жол көлік апатының куәгерлерін орнату үстінде. Оқиға 24 маусым күні Көлсай ауылынан шығысқа қарай Эдельвейс лагеріне баратын жолдың солтүстік жағында орын алған. ВАЗ-2121 машинасының тізгінінде отырған жүргізуші белгісіз бағытта қозғалып келе жатып, көлікті бағындыра алмай, еңіске қарай аунап барып кедергіге соғылған.
Апаттың нәтижесінде темір тұлпар бірнеше рет аунап түскен. Аты жөні орнатылмаған 25-30 жас аралығындағы ер адам алған жарақаттардан оқиға орнында көз жұмған. Осы жол көлік апаты жайындағы кез келген ақпаратты келесі телефон арқылы хабарлауыңызға болады. 8-707-220-84. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 124 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 65-і ізі суытпай жатып ашылды. Атап айтқанда 2 зорлау, 2 тонау, 76 өзгенің мүлкін ұрлау, 1 есірткі қылмысы, 5 бұзақылық. Қала бойынша 13 жол көлік оқиғасы тіркелді. Бір адам қаза болып, тағы 16-сы жарақаттанды.